Саламатсыздар ма, қазақстандықтар, мен Жанара Мұқатова. Бұл эфирге шығып отырған себебім, желіде мен туралы мынандай бір шыққан екен, бейнетаспа, Мөлдір Алтынбекқызы деген бір қыз бала атыраулық. Жанара выходит из игры деп манағы видео шығарған. Бұл видео өткен жылы 2018-дің 7-ші наурызында шықты. Бұл видео түсірілген кезі 2018. Бұл ДВД-да КНБ-ның қызметкерлерінің қысымымен түсірілген видео 2018-де 174-ші баппен мені қайта-қайта қыспақ қалған болатын, бапты қозғап 174-ті. И сол КНБ-ның сотрудниктері бұны түсірген. Ерлан Аслан деген екі есімі бар, бірісі Ерлан дейді, бірісі Аслан дейді есімі, 83-ші жылғы жігіт. Және қасында Жәнібек деген, тоже екеуі психологпыз деп таныстырды, екеуі бір маған. Үшіншісі бір үлкендеу келген жігіт, ол орыс жігіті. Бұл бейнетаспа туралы Саня Тойкен, Азаттық радиосының журналисті Саня Тойкен жазған болатын. Осылай қыспақ қалып, видео обращение жасатты деп айттым. Иә, солай болды. Бұл айтайын деген сіздерге. Мен өзімнің соңғы сөзімнен қайтпаймын. Бұл видеоны олардың шығарып отырған себебі. Мен өте ризамын манағы Мөлдір Асланбек қызына. Ой, нет, Алтынбек қызы, Мөлдір Алтынбек қызы. Қазақша әріптерімен жазылған, Фейсбукта бар. Өте ризамын ол қызға, неге себебі ол қазіргі Назарбаевтың қолымен жасалып жатырған системасы, жүйесі, бізбен күресу жүйесі қалай болатынын көрсетіп отыр. Вот, айтайын дегенім сол. Мөлдір, сізге көп-көп рахмет, сіз көрсетіп отырсыз, соған еңбектеніп отырғаныңызға мыңда бір рахмет. Вот. Мен соңғы сөзімнен қайтпаймын, сотта айтылған соңғы сөзім қалады солай. Менің сағымды сындыра алмайсыздар, бәрі бір. Және мені қолдап, челлендж жіберіп жатырған қолдаушыларыма көп-көп рахметімді айтамын. Өте ризамын, біз көп екенімізге көзім жетті. Және де бұл системамен, бұл видеоны түсірген кезде мен бұл системаның дұрыс емес екенін, менің өзімнің дұрыс жолда келе жатырғанымды, сол дұрыс жолды таңдағанымды мен көзім жетті. Және де содан кейін мен сол әділсіздікпен күресемін деп сол жолға түстім. Менің қолыма олардың сол видео түсіріп қысым жасағандары, менің туысқандарыма қысым жасағандары, осы солармен қорқытып мені осылай бейнетаспа алғандары. Так, как я хотела сказать, мені керісінше, мен дұрыс жолда келе жатырғанымды және олардың маған қолыма берген козыры деп есептеймін. Ол солай так и есть. Вот, сондықтан да сіздерге айтарым, сол сіздердің жалғастырып жатырған челлендждеріңіз, менің соттағы айтылған соңғы сөзімді челлендж қылып жалғастырдыңыздар. Сол себептен бұл шығып атыр, сіздерге мыңда бір рахмет. Сондықтан да сіздердің өздеріңіз жіберген челлендждеріңізді, менің сотта айтылған соңғы сөзімді сіздерге әрмен қарай жалғастырамын. Назарбаев, Назарбаевқа жолдаймын. Құрметсіз Назарбаев, шындықты шынжырлай алмайсыз, және жастармен жарыса алмайсыз. Сондықтан да біздің берекелі болашағымызға ешқашанда бөгет болмайсыз бәрібір. Қазақстанның жастары жасасын. Сіздерге көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.